Өнерге жұмыс сапарымен сенат депутаттары келді. Ен алдымен халық қалаулары өндіріс ошақтарын аралады. Олар барған ен алғашқын сан «Зеленый север» сектестігі. Жылжай өткен жылы іске қосылған. Кәсіпорын директоры Екатерина Асайонок келген меймандарды ғимараттың тыныс тіршілігімен таныстырды. Сколько это надо, он забирает энергии, чем вот плод. Это так и должно быть, да? Да, так и должно быть. Это специальный тепличный гибрид растения. Из-за того, что у них очень большая плотность посадки, нам же нужно как можно больше урожая собрать. Поэтому мы очень много растений садим на квадратных метр. У них очень большая конкуренция. То есть каждому растению нужно получить из помещения, где оно находится, как можно больше света, как можно больше углекислого газа. Вот этот сам рис. Это норма. Да, это норма. Нысан үшін аралаған депутаттар жобаға 10 бағасын берді. Жылжай тұрғындарды жылы 12 ай дәруменге толы, әрі балғын қиярмен қамтамасыз етіп келеді. Біреге жоба мемлекет қолдауымен жүзеге асырылған. Солтүстік әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы құрылысына 5,8 миллиард теңге бағыттаған. Қайтарымды негіздегі қаржыға «Зеленый север» сектестігі 1,4 миллиард теңге қосқан. Жылыжайдағы барлық құрал-жабдық голландиялық. Өнім тұқымы да аталған елден әкелінеді. Серіктестікте 70-ке жуық адам жұмыс істейді. Бір айдың ішінде 300 тоннадай қияр жинаймыз. Өңірдегі қиярға деген сұраныстың 40%-ын жауып отырмыз. Жылдық қуаттылық 3000 тоннаны құрайды. Кәсіпорын автоматты климаттық бақылау, тамшылатып суару және көлеңкелеу жүйесімен жабдықталған. Бұдан кейін сенат депутаттары «Радуга» сектестігіне барды. Меймандарға кәсіпорынның бас директорының орынбасары Дәурен Катранов тың жобаларын таныстырды. Мұнда қоқыстың өзін тиімді пайдаланатындығы туралы айтылды. Яғни, түрлі қалдықтан шара, шелек, пакеттер мен ілгіштер жасалады екен. На территории имеется производство мыла твердого. Кәсіпорында сабынды шығарылады, ал пластмасса бұйымдарын жасап жүргенімізге 11 жыл болды. Яғни 2013 жылдан бері шикізат қалдықтарын өңдеумен айналысамыз. Жылына 4000 тонна пластмасса өңдейміз. Жасалған өнімді еліміздің өзге өңірлеріне жөнелтеміз. Сенаторлар барған келесі нысан «Радуга» сектестігінің қағаз өндіру цехі. Өндіріс ошағында 500-ден астам адам еңбек етеді. Нұрасыл Ержанұлы, Александр Янсын, МТРК.